Уралда кәріз коллекторында болған апат салдарынан қаланың бірнеше шағын ауданы сусыз қалды. Мамандар кәріз коллекторының істен шығуына құбырлардың әбден тозығы жеткендігі себеп дейді. Қаланың кей аудандарына тіршілік нәрі көлікпен жеткізілген. Біздің қаламыз ескі, енді мына коллекторды жөндеуге баяғыдан уже жөндететін мезгіл болған сияқты. Поэтому осындай халық деген осындай неге келмесін деп, водоканал деген ескерту керек, шо су болмайды осындай осындай уақыттан. Біздің енді есебі бойынша 5 метрден кәріз коллекторы құлаған болып есептеп едік, бірақ қазып келген кезде, қазір кезде үлкен көлемінде авария болып табылып жатыр. Бүгін кешкісін мүмкін тағы да 2-3 сағатқа біздер су қайта беруге жоспарлап отырық.